Армысыздар ма, құрметті көрермендер, Абайға тағзым бағдарламасының келесі бөлімін бастаймыз. Бүгін бізде қонақта Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, Шәкәрім университетінің профессоры Нұрбұлан Нұғманұлы Өтепбаев ағамыз. Студиямызға қош келдіңіз, аға. Енді мына көрермендердің назарына Нұрбұлан ағамыз туралы бір мағлұматтар ұсына кетсек. Шәкәрім Құдайбердиевтің 160 жылдық мерейтойына орай Семейде Қазақстан суретшілер мен дизайнерлер одағының мүшесі профессор Нұрбұлан Өтепбаевтың «Өнер философиясы» атты кітап альбомын тұсаукесер өткен еді. Кітап альбомының тұсаукесері де өте қызықты өтті, халық қалың жиналды. Кітап Нұрбұлан Өтепбаев өз ойын ортаға салып, өзінің жаңадан шыққан «Өнер философиясы» кітап альбомы жайлы былай дейді. Кітап альбомының көрсетілімі Шәкәрім Құдайбердіұлының туғанына 160 жылына толуына арналып отыр. Кітаптың идеясы ерекше. Абай Шәкәрім шығармашылығын насихаттаудың бір нұсқасы осы деп ойлаймын. «Өнер философиясы» кітап альбомы үш бөлімнен тұрады. Графика, акварель және оюлы әшекейлер жинағы топтастырылған. Ұзақ жылдар бойы әдеби және тарихи материалдарды оқып, Абай Құнанбаевтың жақын әріптестерінің портреттерін жасадым. Қазір олар Абайдың әдеби мемориалдық мұражайының мұрағатында сақтаулы тұр. Сонымен аға, Нұрбұлан аға, енді өзіңізге мынау алғашқы сұрағымыз, қазірде Абайдың суреттері, негізгі салынған суреттері әртүрлі болып жүр. Осының өзі ғалымдардың арасында біршама дау туғызды, нағыз Абайдың бейнесі емес деген. Дегенмен сіздің салған Абайдың сіздің жасаған портреттік образыңыз көптің көңілінен шығып отыр. Осыған өзіңіз қалай келдіңіз? Абайдың бейнесін бейнелеуде неге сүйендіңіз? Біріншіден мен Абай музейіменен толық қарым-қатынастамын, 20 жылдай болды. Ойымда көптен бірге жүргетін мәселе де осы Абайдың образдарын жасау, суретте жасау. Ол кісінің салған суреттері көпшілік сонау өзінің заманында салған бейнесі бар суреттің, Лобановскийдің бір салған суретін. Қалғандары Қазақстан суретшілерінің өздерін образ жасап, бейнелеген суреттері бір сыпыра көп. Соның ішіндегі барлық Абайға зерттеу жасап, суреттердегі суретшілерін салған жақсы жерлер тұстары да бар, нашарлау тұстары бар, бірақ Абай әртүрлі. Абайдың бейнесі біреу ғой. Сондықтан мен осы Абай тақырыбын алдым да, Шәкәрімді, Мұхтарды, Абайдың балаларын, Шәкәрімнің баласын, Ақат ақсақалды суретке салуға бел байладым. Оған көп жыл болса да материал жинадым, қайдан алдым, суреттерін қалай қарап отырдым. Мысалы, Абайдың бетінде сақалын шошайтып қойған ба еді. Ол кезде мына жақтағы шашты алмайды. Негізі сақал сұлшыма сирек болғаннан кейін ол бар. Бірақ ана фотодан анық көре алмаған. Кейбір суретшілер көрген, солай салғандары да бар, ал бірақ кейіннен екі жақты қырып тастап басқа бейнені салып қойған. Өзіне келеді ау дегеннен, өйткені халық арасында көп айтады, Абай былай болған, былай болған деп. Соған да сүйенген болу керек суретшілер. Ал менікі нағыз фотосын алып, осы музеймен қарым қатынас жасап, фотоны алып, басқа суреттерін, балаларының суреттерін жинап, образдарын бірыңғай жасау керек болды. Өзіне әлгелетінде. Сондықтан Абай журналының сыртына шыққан сурет болатын алғашқысы кейіннен осы музейге салынды. Бұл мен тамаша бір үлкен еңбек. Енді мынау тағы бір сұрағымыз, сіз тек қана Абайдың емес, сол сияқты Абайдың ұлдарының, Шәкәрімнің, Мұхтар Әуезовтің де портреттік образын келтірдіңіз. Осыған қанша уақытыңыз жұмсалды? Қандай графикалық кескіндеме арқылы бейнеледіңіз бе? Осы жөнін айтсаңыз. Мен бүкіл суреттерін жинап алып, оны сканерден өткізіп, мінезін әбден көріп білгенше, осы биылға дейін мен оны жасаған жоқпын. Алдында ойым да жүрді бәрі. Соның кейін бар, суреттерді алып,
әр түрлі сапада көріп, қайсын ең жақсы өздеріне келетін ау деген суреттерін жиып алдым да, содан ойланып отырып, осы үш айдай уақыт кетті, 10 суретті салып шықтым. Мына графика саласы бейнелеу өнерін өте күрделі. Соның тушпен және пероның артылы қаламсаппен салып, қаламышпен. Әрбір бейнеге жеке тоқтап отырып, өзінің нақты мінез құлқын білгім келді. Абайдың да Шәкәрімнің де барлығының суреттері, Мұхтар ағаның өзінің талай суреттері болды, оғысының суретшілер көп салған суретке, жазған картиналар. Ал мен сол тұшпен осы келешек ұрпақ үшін, аса Абай музейінде тұрсын деп, сол кісілердің әрбір бейнесін дәл түсіруге ұмтылдым енді. Сонда Абай образы кейіннен кітаптарға шығып жатыр, әртүрлі кітаптарға, ғылыми кітаптарға сол кісінің бейнесі шығып жатыр, енді Абайды біз осы портрет арқылы тануымыз керек. Бұл орысша айтқанда иконографический портрет дейді. То есть икона сияқты осы суретті барлық жерде жүру керек. Мүсіншілер де содан соған қарап отырып мүсінін жасау керек. Суретшілер де соған қарап отырып жаңа суретін салу керек. Ал ой деген, образ деген, ол басқа дүние. Суретшілер кішкене келтіре алмаса да, оның ұмтылғаны болашақта оның әйгілі болатынын көрсетіп тұрады. Енді құрметті көрермендер, біздің Нұрбұлан ағамыз өзі осы Абай елінің тумасы, ата-бабасы осы Шыңғыстау бөктерінде туып өскен. Нұрбұлан аға, тағы бір сұрақ, туған жеріңіз өзіңізге несімен ыстық? Қасқабұлақ туралы не айтасыз? Менің енді ата жерім сол Қасқабұлақ. Соның жас кезімнен, кішкентай кезімізден бізге әкеміз Абайдың өлеңдерін жаттап, соны оқып көп айтып отырды. Әңгімелерді сырбаз әңгімеші Бекен Исабаев ол кісі туралы ұлылар мекені деген кітапта жазып кетті. Бұл біздің Қасқабұлақтың туып өскен жеріміз сол Қасқабұлақ деп айтуға болады әбден. Өйткені ата жерім сол доғалыңда, бер жағында Қасқабұлақта күлмендей бұрынғы атауы бар Қасқабұлақ. Сонда біз қызмет істедік, мектепте жолдасымыз екеміз. Соның кейіннен осы Семейге көшіп кеткен болатынбыз. Ал енді менің суретшілік соларды арнайы жасаудың маңызы, өйткені сол орталар жүріп Абай ауданында. Мен тобықтылардың бейнесін, мінез құлқын тануға тырыстым. Әңгімесін естідім. Сонда образдары Абайдың ұрпақтары да содан алыс кетпейді. Бір ұқсастық бар дейді. Бір жалпы табиғатында бір ұқсастық бар. Оны көру керек. Және суретші болғаннан кейін сіз барып, талай адамдармен әңгімелесіп, суреттерді салыстырып, ойлап, жақсылап тұрып, ішіне образға кіру керек. Сонда ғана суретші нағыз бейнен табыла алады. Құрметті көрермендер, біз не себептен Абайдың нақты портретін дәл шебер суреттеген Нұрбұлан Өтепбаев ағамыздың еңбегіне тоқталып отырмыз? Өйткені Абай бейнесін қалай болса солай қате салмай, дұрыс өз мағынасында бере, өз кейпінде нағыз деректі құнды дүние қып көрсетті, оның өзі де Абайға деген тағзым, Абайға деген үлкен құрмет. Келісесіз ғой енді? Келісемін, бұған келісемін. Сонымен Нұрбұлан аға, енді өзіңіз соңғы кезде жаңадан бір кітабыңыз жарыққа шықты, өнерде философия деп аталады екен. Міне құрметті көрермендер, назарларыңызға ұсынамыз. Осының ішінде де қаншама туындылар, қаншама жаңалық дүниелер көруге болады екен. Осы жөнінде не айтасыз, осы кітабыңыз жөнінде жаңадан шыққан? Жаңадан шыққан бұл кітап альбом кітап деп есептеледі. Менің шығармашылығымдағы бірсыпыра дүниелер осы кітапқа кірді. Ол бейнелеу өнері болғаннан кейін менің жаңағы ең басынан бастап Абай ұрпақтары Құнанбай, басқа Абай, Шәкәрім, Мұхтар, содан кейін Абай мен Шәкәрімнің балаларының суреттері осы кітапқа шықты. Бірінші тарауы сол. Ал екіншісі, мен енді табиғатты көп салған адаммын. Мына Абай жеріне барып тұрып, сонау Шыңғыстауға барып, олардың жайлауын бақанастың жанында барып көріп, сол жерден суреттер салған. Ол мына біразы Абай музейінде тұр, қалғаны Невзоров атындағы музейде тұр.
Енді мынау тағы да өзіңіздің портреттік образдарыңызға оралсақ, өзіңіз айтып отырсыз, мына Абайдың ұлдарының да ұрпақтарының да суретін салдыңыз ғой. Қай ұлының кескін келбеті Абайға, иә, бәрінде бір ұқсастық бар, бірақ дегенмен қай ұлының кескін келбеті Абайға жақын тартқан, және де мынау Ахат ағамыздың, Құнанбай аталарымыздың суреттерін салған кезде нені ескердіңіз? Шәкәрімнің суретін салған кезде мен алдымен Абай жайында, оның маңайы жайында суреттерді жинақтап алдым. Содан кейін көп зерттедім оны. Абайды суретін салу үшін мысалы екі фото суреті бар. Оны мен ұлпамен қарап отырып салғандай болдым да дәл өзіме келтіруге тырыстым. Ал енді Құнекенің суретін салғанда, Құнанбайдың, ол образды ана Мұхтар әуезовтің Абай жолында жазылып кеткен сипаттаған әңгімесі бар. Өте жақсы жазылған, сондықтан Құнанбай образын мен сондан алдым. Қалғандарын суреттері бар, ал суреті жоқтарды суретке салмадым. Өйткені ойша сол кісілер келеді ау деген болмайды бізде. Сондықтан ана образдардың бәрін суреттерін жинап алып, жеке-жеке отырып, әрбіреуіне білмеймін қаншалықты уақыт кеткенін айту, үш ай, үш жарым ай уақытым кетті соған. Ал қай баласының суреті табылмай қалды? Табылмай қалды. Микаэл бар, Зикаэл деген кісінің суреті болмады. Зикаэлдің суреті болмады. Негізі бар дейді оны, бірақ мен таба алмадым өзім. Ол енді болашақтың ісі ғой, тағы да жалғастырамыз. Шәкәрімнің суреті, портреті қалай әсер етті сізге? Шәкәрім портретін образға келтіру керек болды, бірақ шын бейнесін. Оны майлы бояумен жасалып, Шәкенің бабаның сүйегі табылған жерден бастап көп әңгіме болып, Шәкенімді ақтады ғой. Содан бастап суретшілер суретінде салып жатты. Соның бәрінде кейбіреуінде әрине ұқсастық бар, жап жақсы. Бірақ ішкі ойы, анау көзінің өзі өте шаршаған адамның, тозған адамның кішкене несін, бейнесін береді. Соны мен суреттерін жинап алып тағы да шығып жатқан. Өзі фотоға түсіргенде суреттер өзгеріп кетіп отырады. Рас. Өйткені Абайдың суретін былай да түсірген, былай да түсірген, сонда өңдігін болу керек, ол кісінің образы кетіп қала жазаған жүрек. Бәрімізді бұрын кезде қара фото түсіреді ғой, қаралар. Иә, қара фото. Соны жөндейін деп нететін суретшілер де болады, фотографтар. Мінекей оған қарамай, мен өзім шындықпен әлгіні алып шықтым деп есептеймін. Нұсқаны қайтадан қалпына келтірдім дейсіз ғой. Енді өзіңіз осы Нұрлан аға, мына Абай музейінде көрмелеріңіз өтті ме? Өзіңіз бір жұртшылықпен кездесулеріңіз болып жатты, осы жөнінде әңгімелеп берсеңіз. Абай музейінде мен бірнеше көрмем өткен. Осында фондының қорында, музейдің қорында талай жұмыстарым сақталып тұр. Сондай жұмыстарым Невзоров музейінде сақталып жүр, 20-дан астам суреттер. Соның бәрі Шыңғыстау, өзіміздің төңірек, Семей қаласы, сол ауыл тақырыбында мен көп жұмыс істедім. Соның ішінде жаңағы Бөрліге де бардым, мен Жидебайға да бардым, Шыңғыстаулар жағына араладым, ауыл-ауылдарын бәрін. Енді сол өнердімін жалғастырып келем осыны. Осы мына Семейден шыға берістегі Абай жолы деген ескерткішті өзіңіз жасадыңыз емес пе? Иә, бірнеше жыл бұрын конкурсты ұтып алған болатын. Сол конкурс бойынша жаңағы көріністерді, жаңағы стеллаларды жасадық. Абай жолы деген, Семей деген, енді аэропорттан түскенде жолдан келе жатып қонақтар да болады ғой. Соған Абай жолы деп атап, сонымен ортасында үлкен обелискі бар. Міне осыларды жасап қойған, бірақ көңілім толмайтыны қазіргі кезде олар кішкене өңдеп, сырлап, бояп, түсіспаған жері болса кафелдерін салып қоюға болады ғой. Соған адам көзқарас білдірмейді. Бірақ оның бітпей қалған жері болды, ашып тұрған кітапта мынау мозаикамен или тастардан сурет композициясы болады. Ол жасалмай қалды. Қалғанын өзі жұтап бара жатыр, темірлердің бояуы тотпасып жатыр. Көрермендер Абайға тағзым
бағдарламасын кезекті бөлімін аяқтаймыз. Нұрғұлан аға студиямызға келіп, осындай тамаша деректеріңізбен бөліскеніңіз үшін үлкен рахмет сізге. Құрметті көрермендер, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.